Армысыздар, әлеумет! Қазақ күн тізбесінде 9 сәуір қазақ тілі күні деп жарияланған екен. Осыған орай жарияланып отырған эстафетаны қабыл алуды жөн көрдім. Мұқағали Мақатаев, «Шыда, шыда». Шыда, шыда, шыдай түс, шыда тағы. Шыдамдыны мұны өмір ұнатады. Үміттің құлан иек құба таңы әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе, мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын. Шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағын. Йогтардың тәсілін қабылдағын, басқасына бас ұрып табынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда. Тау құлатқан тасқынның ағысына кір жуытпай, кіршіксіз намысыңа қарысуға болады, алысуға. Енді мен ары қарай осы эстафетаны барлық журналист әріптестеріме жолдаймын.